Ассалаумағалейкум, достар, домалақ бастар, сіздермен бірге Качок Принц. Достар, қараңыздар, біз деген секіргенде деген, ойбай, жерді тесіп жібереміз. Қараңыздар, достар, смело лайк басып кетіңіздер. Қараңыздар, достар, короче, достар, біз бұл видеода өте үлкен алып боламыз, достар. 4700 болды ма? Енді бұл видеода 5000, 5500 немесе 6000-ға жеткізуге тырысамын, достар. Қазіргі біздің статусымыз медведь, медведь, яғни, достар, қазақшасы аю. Біз қазір аюмыз, достар. Одан соң енді білмеймін, енді не болатынын әрі қарай, оны алдағы уақытта, алдағы видеода көре жатамыз, достар. Содан соң, достар, видео басталмас бұрын төменде «Подписаться» деген қызыл кнопка бар, соны сұр түске айналдырып, тіркеліп кетеміз. Содан соң видеоға смело лайк басып кетеміз. Ал біз видеоға кеттік, достар. Короче, біздер мына жерде тренировка жасаймыз. Содан соң, достар, қараңыздар, новый ең үлкенін алып көрейікші, достар. Не екен бұл? Гидра дейді, айдаһар, достар, екі басты айдаһар. Біреуінің өзін тарта алмаймыз, достар. Қараңыздар, мынаны тартып көрейікші. Мынаны қараңыздар, үлкен құлтемір. Смело, жоқ, қатты қиын емес екен, достар, оңай тартамыз бұны. Вообще қиналып жатқан жоқпын, достар. Қараңыздар, 150 000 қосады. Мә, базар жоқ, не деген күшті, иә? Мына қараңыздар, лучше осыдан жинап, жинап, тез тез очко жинап, тренировканы басып келіп жіберейік, достар. Содан соң кайфпен тренировка жасап, денемізді пытырлатып, очко жинаймыз, достар. Так, қараңыздар, о, мына жерде кішкене түсініспеушілік болып жатыр екен. Так, о, алдық, достар. Енді біз қазір тез тез очко жинайық. Мынаның қазір біз примерно бір әкелген кезде 2 190 000 болып тұр, 2 870 000 болды, достар, примерно 3 миллион. Анау слабый танк болыпты, достар. Біз әлі медведьпіз. Енді скоро мен де күшейетін боламын. Сол кезде білмеймін енді қандай болатынымызды, алдағы видеода көре жатамыз, достар. Бұл жерді мен смело тартатын болып кететін шығармын, достар. Сондықтан да келесі видеоларды, осы алдағы видеоны до конца, соңына дейін көріп тұрсаңыздар, достар, өте қызықты болады. Алдарыңызға кәмпит, печенье, чипси болса чипси, анау мынауларыңызды алып келіп, жайғасып, ыңғайласып отырып алыңыздар, достар. Так, қараңыздар, мына слабый танк смело тартып отыр ғой бұл дейтін. Ё-моё, вообще қиналып жатқан жоқ, достар. Қараңыздар, мен дейтін былай былай тартпасақ, кішкене шұбаласып қалады. Одан кейін вообще тарта алмаймын, себебі өте қиын болып кетеді маған. Ананың затын и өзімнің затымды тартуға тура келеді. Сондықтан да сәл пәл берірек, алыс, алысырақ жүрген жөн. Так, достар, содан соң бұл жерде мен өткен видеоларда бұл жерді Хогвартс деп атаған болатынмын. Сіздердің араларыңызда Гарри Поттерді көрген ба, Гарри Поттерді көргендеріңіз бар ма, достар? Гарри Поттерде, короче, Хогвартс деген мектеп бар, сол мектепке ұқсайды екен бұл жер. О, қараңыздар, достар, мә, мынау дейтін бізге ілдіріп алды, қараңыздар. Мә, достар, мен осындай жағаласатын адамдарды өте қатты жек көремін. Қараңыздар, достар, бізді ілдіріп алды мынау дейтін, вообще жібермейді мынау дейтін. Мә, мына жаққа қарай тартсақ та жібермейді, мына жаққа қарай тартсақ та жібермейді мынау дейтін. Ё-моё, мә, осындай адамдарды жаман көремін қатты, достар. Қараңыздар, мені өте ілдіріп алды әдейі артына и бізді артқа қарай тартып, біздің очко жасауым, очко жинауымызға кедергі келтіріп жатыр. Яғни біз егер де қазір көп очко жасап, жинап, денемізді пытырлатып, көп тренировка жасап алсақ, одан үлкен болып кетеміз. Соны ол қалап тұрған жоқ, достар. Қараңыздар, әдейі мені ілдіріп алып. Былай қашайықшы, мынау дейтін ілдіріп алады қазір. О, ілдіре алмай қалды, достар. Қараңыздар, ілдіріп алса бұл дейтін. Мына 5 миллион очко жеткіздік, достар. Тренировка жасап алайық, достар. Короче, көп сөзді айтып, қазір мен бұл жерде өткізетін боламын, достар. Қазір көрейік қанша жасайтын мүмкін екенімізді. Қазір білмеймін, достар, 5300-ге жеткіздік, достар. Қараңыздар, денеміз ірі, большой медведь болдық. Енді біз обычный медведь емес, большой медведьпіз, достар. Мына жерге екі качок келіп алыпты, екі слабый танк. Үшеуін тартып көрейікші, достар. Уах, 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 не деген ауыр мынау! Алып тастайық, достар. Қой, бәлесінен аулақ. Біреуін тарта берейікші осылай. Мә, не деген қиын мынау дейтін! Ё-моё, Пикач деген өте қиын екен. Қараңыздар, қызыл түсті жауынгер бұл дейтін, менің ойымша, бастығы мына жауынгерлердің. Ал ана дракон болса, білмеймін енді оны. Гидра дейді, өте ірі, өте ауыр екен, достар, кәдімгідей. Мыналар енді бізге оңай. Мына Пикачтан біреуін ғана ала аламыз, достар. Қараңыздар, соның өзінде қиынау тартамыз ғой, достар. Қараңыздар, ой, Мынау не, достар? Error дейді. Так, жоқ, бізде ештеңе болып тұрған жоқ. Короче, достар, өте ауыр, өте қиын болып кетіп бара жатыр. Әрі қарай 1 миллион очкоға смело жеткіземіз, қараңыздар. Айтпақшы, бір тасығанда, білмеймін енді қанша алатынымызды, примерно 700-800 мыңдай энергия аламыз, достар. О, мынау, мына қыз, танимын ғой мен мына қыз. Короче, өткен видеода мен осы қызға буст жасап берген болатынмын. Буст деген не десеңіздер, буст деген, короче, көмектесеміз. Андай тележканы алып аласың да, и енді мысалға ол нелерді тарта алмайды ғой. Мысалға, өткен жерде фермада ол сәбіздерді тракторлар тарта алмайды. Сондай жағдайда оны неге отырғызып, коляска ма, не еді, коляска деп қой, достар, неге, тележкаға отырғызып, сол тележканы тартсақ, оған оңайлау болады. Ол үшін, қысқасын айтқанда, достар, оған очконы тез жинап береміз. Содан соң ол денесін пытырлатып тренировка жасайтын болады. Қараңыздар, бізде 2,5 миллион энергия бар. Енді мынаның барлығын алып келгенде бізде қанша энергия болады екен, достар? Қараңыздар, бәрін күтіңіздер, өте көп энергия болады шығар, білмеймін енді мен точносын. Ой, мынау неге саналмай жатыр? Менің ойымша, өте көп энергия жинаған кезде өте қиын болады. О, 3 миллион 320 мың, достар. Значит, бізде 820 мың энергия қосады. Біз тағы алып келе жатырмыз. Видеоны мен кішкене қысқартып жібердім. Так, қараңыздар, 4 миллион энергиямыз бар, достар. Қазір біз примерно тағы да бір. О, достар, айтпақшы, мына жақты бір бақылап келейік, достар. Қараңыздар, мына жерде трактор бар. Тракторды мен смело тартамын уже. Қараңыздар, мынаумен бірдей болып кеткен, достар. О, буст жасаймыз ба, достар, бірге? Давайте көрейік бірге буст жасап. Так, ей, отырасың ба, бауырым? Отырып ал, смело апарып беремін. Ей, бауырым, смело отырып ал, давай. Ай, хорош, кел, смело. Көрдіңіздер ма, ананың тарта алмай жатқанын біз смело тарттық. Қазір біз мына жаққа алып келеміз, өте үлкен жерге, и бұны мына жерден заттарды алдыртып таситын болады. Ей, мынау айналып кеткен емес, достар, қайда кетіп қалды мынау? Өзім таппай қалдым ғой, достар, ё-моё. Ей, бір орында тұршы мына. Лучше бұл қиын екен енді мынау. Ой, түсіп қалды, достар. Отырасың ба, бауырым? Бағанағы бауырымыз түсіп қалды. Ой, мыналар тормоз ғой, достар. Мә, буст жасап берсем, мен о қуана, о, отырды, керемет. Қуана қуана отыратын едім, достар. Мыналар дейтін, мә, ала алмайды ғой мыналар энергияны. О, ал, давай. Мә, мынау не істеп жатыр? Мә, бауырым, ё-моё, кетші. Мынау дейтін, отырасың ба? Отыршы. Мә, тез энергия жинап берейін мен саған. Саған көмектесудің амалын ойлап жатсам, достар, бұларға көмектессең, өйстеді енді мыналар ше. Вообще түсінбеймін енді. Ой, мынау дейтін, ё-моё, кетші. Жоқ, давайте басқа жерге барамыз. Басқа жерде адамдар бар өте көп. Давайте бірінші жерге барамыз ба? Қараңыздар, достар, мен дейтін алардың қабырғасынан өтіп кетемін. Е, бауырым, отырасың ба? Кел, тасып берейін. Отырды, достар, керемет. Кел, смело тасып беремін мен сені. Жүр, ана жаққа барамыз, үлкен жерге, энергия таситын жерге. Достар, енді мына Хогвартсты бұлар мүлдем көрмеген ғой, и біз бұларға осылар тасып береміз. О, керемет, алды, достар. Давай, тағы ал, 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 смело, смело, қиналма. Не істе? Ой, мынау дейтін, ұялса ше, слабый танк, ұялсай сен кішкене. Мә, бетсіз екен, достар. Иә, мен отырып алған несі сразу. Ой, мынау дейтін, мә, ұшып кете береді екен, достар. Давай, түсесің ба? Алшы әйтеуір мынаны, слабый танк, ишак, отырма, отырма, құры. О, мал, мынау бетсіз екен, бетіне айтайын, тәмсіз. Ё-моё, отырып алған несі, достар? Ё-моё, қасиетсіз екен, достар. Мә, давай, алшы ана нелерді. Мә, ашуым келіп жатыр мыналарға ше. Енді мен смело не істейтін едім, егер маған да егер буст жасап беретін болса, мен смело отырып отырып тез тез тастайтын едім. Мынау дейтін алмай отыра береді ғой, достар. Мә, шаршап кеттім мен осындай адамдардан. Ол ал ше. Мә, енді әрең дегенде алды ғой. Жүрші, кеттік, тез апара салайыншы осы үшеуін ақ, осы үшеуін ақ апара салайыншы. Ал, о, алды, достар, керемет. Осы энергияны тез тез алайықшы. Бұған енді өте көп энергия болады, себебі бұл дейтін ана ойын ойнайтын не бар ғой, сол ойын ойнайтын жерде жүр ғой бұл дейтін. Сондықтан бұған өте көп энергия болады ол дейтін, достар. Мә, көп энергия болады, кәдімгідей 75 миллион. Үшеуін алған кезде 225 мың энергия деген өте көп. Ол үшін тренировка жасаса, кәдімгідей біраз уақытта жетеді. Кетші, дұрыс, нормально трактор алайықшы, трактор. О, ой, достар, төбеге қарай ұштым мен дейтін. Ё-моё, давай, тракторға отыра аласың ба, ө, бауырым? Мә, достар, мыналарға буст жасап берейін десек, осы ғой енді. Буст жасап берейін десем, лучше өзіміз тренировка жасай саламыз ғой, достар. Тракторға отыршы, отыр, давай тракторға. О, мынау дейтін тракторды көтеріп жатқан несі? Е, бауырым, отыршы тракторға. Мә, мынау отырмайды, достар, қараңыздар. Тарта алмайсың ғой сен оны. Ей, бауырым, отырсайшы тракторға, жүр, тартып берейін. О, кетші, достар. Мә, мыналар дейтін вообще тормоз ғой мынау дейтін, ё-моё, мыналар. Давайте, достар, басқа жақтан адамдар іздейік. Мына жақтарда көп қой адам дейтін, жетеді адам деген. Мына жер өте кішкентай, қараңыздар, қабырғасы не деген кішкентай. Мә, о, міне, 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 осы жерде тартып қиналып жатқан бауырымыз. Давай, тракторға отырасың ба? Мына қараңыздар, трактор деген олардың, оның затын езіп жатыр, достар. Қараңыздар, дөңгелек езіп жіберіп жатыр. Қараңыздар, анау өзі қайда, не істеп жүр вообще? Кіп кішкентай ғой, достар, қараңыздар. Отыр, давай, тракторға. Ой, мынау отыра алмайды ғой деймін, достар. Печка ғой мынау, естеріңізде ма, достар? Осы жерлер естеріңізде ма? Мә, мыналарға буст жасап бергім келіп жатыр, достар, бірақ енді өздері отырмай, өздері очко жинаудан қашып жатыр, достар. Базар жоқ! Мә, достар, базар жоқ! Не деген үлкен качок анау, ё-моё! Біз де сондай боламыз, достар, келесі видеода болатын шығармын. Ойбай, құмырсқалар мекеніне келдік, достар, қараңыздар, құмырсқалар мекені. Мен үшін бұл басында өте үлкен еді, ал қазір құмырсқалар мекені ғой, достар. В общем, достар, мен гайкабастарды іздеп жүрмін. Өй, гайкабастар, қайдасыңдар? Мә, мыналар дейтін. О, гайкабас, өу. Қазір алып келейік телешкін. Гайкабас, бір гайкабас таптық, достар. Сол гайкабасқа қазір очко жинап береміз. Өу, гайкабас, гайкабас, отырасың ба? Мә, мынау гайкабас нелерді көтеріп әліне қарамай. Мә, достар, мен шаршап кеттім мына адамдарды іздеп ше. Бұлар деген вообще жақсылықты түсінбейді екен. Достар, лучше давайте өзіміздің немізді жинап, тынышымызға өзіміздің очкомызды жинап жүре берейікші. Мына шаршап кеттім мен алардан. Гайкабастар десе, мә, ашуымды келтіріп жіберді ғой, достар. Большой медведьпіз, достар. Өзіміздің деңгейімізді, статусымызды көтерейікші, мыналарға жетейікші. Мә, достар, бағанағы адамға жетейікші, достар. Мен мотивация алып кеттім ғой бағана адамды көріп дейтін. Ё-моё, базар жоқ, үлкен, иә, мышцаларының өзі деген кәдімгідей, достар. Мына алып келе алмай қалдық қой. Бізде 5 миллион очко бар. Давайте тренировканы басып жіберейік. Пытыр пытыр денеміз пытырлап, уах, уах. Ой, бауырым, кетсей. Саған тас бергенше, өзім тренировкамды жасағаным жақсы. Пытырлатып тренировкамды жасап тұрмын ғой дейтін. Қараңыздар, достар, біз сильный медведь болдық, достар. Денеміз пытырлап жатыр, денеміз кәдімгідей. Мынау дейтін жалынып жатыр енді. Бағанағы өзінше болып көкірегін керіп, тренировка жасап берейін, анау мынау очкосын, очконы жинап берейін десем, қашып. Гайка бас десе, құры, құр жоқ бол, тренировка жасап бермеймін мен саған. Достар, бәлкім, давайте онда бір шанс береміз ба әлде мына гайкабасқа? Ой, достар, жүріңдерші, жақсы, бір шанс береміз ба бұл гайкабасқа? Өу, гайкабас, қазір алып келемін мен трактор ма, не алып келеміз? Давайте трактор алып келейік. Гайкабасқа бір шанс берейікші. Бұл дейтін, мә, жалынып жатыр ғой енді. Бағанадан бері күні түні секіріп тұрды. Мен дейтін 5 миллионға тренировка жасаймын дегенше, денеміз кәдімгідей пытырлатып шыққан жоқ. Давай, отыр, ей, гайкабас, өу, гайкабас. Мә, мына гайкабас менің ашуымды келтіріп жатыр, достар. Гайкабас десе, құры вообще. Қазір, тоқта, тағы бір шанс беремін. Одан кейін отырмасаң, вообще отырғызбаймын. Одан кейін бос жасап бермеймін. Мә, достар, егер де содан соң ертең ба, ары күні ма кіріңіздерші, достар. Мені танып жатсаңыздар, сол мен сіздерге не жасап беремін. Таң, о, отырды гайкабас. Давай, отыр, давай, ал, мә, давай. Ой, мынау не істеп жүр мынау? Араласып бері келші, не істеп жүр мынау вообще? О, екеуін алыпты ғой. Ой, әйтеуір дегенде алыпты ғой. Давай, алшы, бері қарай тартайықшы, достар. Мынау білмеймін енді, ала алмай жатыр ма, әлде алғысы келмей жатыр ма, білмеймін, түсінбедім мен бұны. Давай, ал, гайка бас, ұйықтама, ал. Жынды ма мынау дейтін? Ё-моё, бағанадан бері менің уақытымды алып. Давай, мә, алсаңшы енді, гайка бас. Давайте, достар, лучше мынаны үлкен жерге апарамыз ба, әлде мына үлкен ала, кішкентайын ала алмай жатқан. Ой, мынау араласып не істеп жүрсің? Бері өтші. О, алыпты, алыпты. Ой, өзіміз алыппыз ғой мынаны, апара салайық. Жақсы енді. Давай, гайка бас, жүр, мына жаққа жүр, мына жаққа жүр. Мен саған нормальный очко жинайтын алып беремін. Давай, кел, мынандай үлкенінен ал, давай. Жоқ, бұған, бұдан емес, мына Пикачудан алып берейікші, достар. Давайте мынадан аламыз. Жоқ, Пикачудан алып берейік, достар. Давайте, Пикачуды ала алатын шығар енді гайка бас. Еу, ой, мынау гайка бас жан жаққа ұшып, жаман ашуымды келтіріп жатыр. Давай, ал. Алды ма, достар? О, алды, достар, керемет. Давай. Ой, тормоз десе, тормоз, өт бері. Мә, мына ешак алмапты ғой. Мен алды, алды деп қуанып кетсем. Ал, давай. Ала қойшы, болшы, видеоны аяқтайын мен. Видео аяғына келіп қалды, болшы. Мә, тормоз десе, бері жылыстай ма? Не істеймін мен сен үшін? Ал, о, алды, шүкір Аллаға. Достар, достар, видео аяғына жақындап қалды. Соңына дейін көрген болсаңыздар, рахмет сіздерге де. Келесіде босс жасап беретін боламын. Төменде «Подписаться» деген қызыл кнопка бар, тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Келесі видеоны күтіңіздер, достар, келесіде де видео шығаратын боламын. Қош, сау болыңыздар, достар. Сіздермен бірге болған Качок Принц.